жігіттер қыздар барлықтарыңызға сәлем бүгін біз экстрем нүктелерін табамыз берілген функцияның иә экстрем нүктелерді қалай табады ол үшін бірінші мысалдан бастап көрейік бірінші туындысын табамыз өйткені жалпы өзі барлық зат туындыдан басталады иә қазір бір секунд мынаны орнына қайтадан салып қояйын тез все енді дұрыс ручка вроде тез болып кетті а е, енді дұрыс Ә, бірінші туынды туындыдан бастаймыз 3x квадрат плюс x x минус 45. бес ә, тең нөл дейміз как кристік нүкте тапқан сияқты үшке бөліп тастайық плюс екі икс минус 15 бес тең нөл он бес деген ол үш пен бестің көбейтіндісі ғой плюс екі десе минус екіні жазамын ол үшін плюс үш минус бес болу керек түзуге саламыз осыларды мына жерде бізде үш жатады мына жерде бізде минус бес жатады енді туындыдағы x квадраттың алды плюс қой значит оң плюс потом минус потом плюс плюс болса стрелка жоғары минус болса стрелка төмен плюс болса стрелка жоғары енді осыларды өзара қосамыз сонда мына ойыс жер мынар жер ол минимум нүктесі болады ал мына дөңес жер максимум нүктесі болады және де берілген дұрыстап оқыңыздар экстремум нүктелерін тап десе онда x макс тең минус бес икс мин тең үш деп жазып кетіп қаламыз егер экстремум нүктелерін тап десе нүктелерін дегенге акцент бөліңіздер ал егер экстремумын тап ең үлкен ең кіші мәнін тап экстремум мәндерін тап десе ол келесі сабақ то есть нүктелерін деп айту керек сол кезде минус бес пен үш деп жазып смело ары қарай кетіп қалсақ болады иә жауаппен дұрыс енді екіншісі туындысын тапсақ 5 x тің төрт дәрежесі минус қырық бес тің квадраты тең нөл дейміз бес икс квадраты жақшаның сыртына шығарамыз сонда x квадрат минус тоғыз тең нөл болады x квадрат тең нөл x квадрат тең тоғыз x тең плюс минус үш а мында иx тең нөл болады бірақ ол екі рет шығады түзу саламыз нөл бар бірақ оған парашют мына жақта минус үш оң жақта плюс 3, сол жақта минус 3 x-тің алды дәрежесі ең үлкен дәрежесі бар x-тің алды плюс қой демек оң жақ плюс минус минус плюс плюс болса жоғары минус болса төмен минус болса төмен плюс болса жоғары мына нөл деген экстрем нүктесі болмайды екі рет өссе немесе екі рет кемісе ол экстрием болмайды сонда экстреум нүктелері x макс тең минус үшке x мин тең үшке дұрыс жауаппен сәйкес үшінші есеп туындысын тапсақ екі x плюс бір тең нөл саламыз екі x тең минус бір икс тең минус бір бөлінген екі мында минус бір бөлу екі икстің алды плюс оң жақ плюс потом минус кемийді потом өседі значит мына жерде тек минимум ғана бар өзара қоссақ минимум ғана 2x-мен тең минус екіден бір дұрыс жауаппен сәйкес үш ик квадрат минус үш тең нөл туындысын таптым x квадрат тең бірге болады иә өйткені үш үш бөлініп кетеді ғой тең плюс минус бір бір мында минус бір икс квадраттың алды плюс демек оң жақ плюс потом минус потом плюс стрелка жоғары стрелка төмен стрелка жоғары мына жер бізде минимум а мына жер бізде максимум демек x макс тең минус бірге x мин тең бірге дұрыс жауаппен сәйкес ә, бесінші сеп. бізде мында туындысы 3 икс квадрат минус төрт x плюс үш болады тең нөлге дискримнант он алты тоғыз төрт тоғыз отыз минус сан шығып қалады екен минус сан болса экстрем нүктелері жоқ жауапта дәл солай тұр экстрем нүктелері жоқ бұны біз у кубейту ашсақ болады немесе жақшаны ашып болады иә бүйтіп икс куб минус үш квадрат деп енді туындысын табамын 3x квадрат минус 6x x тең 3 x иксті жақшан сыртына шығарамын минус екі тең ге, x тең ге, x тең екке. сонда түзу салынады мына жерде 2, мына жерде 0. туындыдағы x квадраттың алды плюс қой жақ плюс минус плюс мынау 0 деген қазір максимум болады екі деген минимум болады төмен жағы минимум үркен жағы максимум максимум нүктесі 0, минимум нүктесі екі иә дұрыс келесісі туындысы қалай болады бір бөлінген бес болады Амнанғы минус бес бөлінген x квадрат болады бір бөл x квадрат қой тең нөлге дейміз x квадрат амнаған бес x квадрат минус бес бөлінген бес x квадрат тең нөлге біз тек үстін ғана шығаратын боламыз как кризистік нүкте тапқандағыдай экстремум нүктесін табу үшін как кризистік нүкте сияқты болады біз бөлімін жазып отырамыз когда біз андай өсу кему сол тапқан кезде түбір асты бес минус түбір асты бес икс квадраттардың алды плюс қой значит оң жақ плюс минус плюс жоғары минус төмен плюс жоғары значит мына жер минимум нүкте мынау бес деген а минус түбір асты бес максимум нүкте так а бес бессең жиырма бес болады ғой ойбу кешірім сұраймын кешірім сұраймын мына бес пен бес көбейтіліп жиырма бес сонда плюс минус бес болады бәсе че то жауапта бес деп тұр екен қате етіп қалдым чуть чуть кешірім сұраймын Но а так бәрі дұрыс екен бұны біз енді у бөліп саламыз үстінің туындысы үш астын көшіреміз плюс төрт x плюс төрт алу қоямыз да үстін көшіреміз де енді астының туындысын жазамыз екі x плюс төрт бөлінген астының квадраты төрт x плюс төрттің квадраты тең нөл дейміз сонда үсті тең нөл дейміз үстін ғана шығарамыз үш икс квадрат плюс он екі плюс он екі минус алты x квадрат минус он екі тең нөлге сонда минус үш икс квадрат плюс он екі тең нөлге үш ик квадрат тең он x квадрат тең төртке x тең плюс минус екіге мында плюс екі мында минус екі бірақ икс квадраттың алды минус қой значит оң жақ минус плюс минус төмен жоғары төмен сонда мына екі деген ол максимум нүкте болады минус екі деген ол минимум нүкте болады жауап сондай ма максимум екі депті а минус екіні алмаған неге өйткені может анықтау бұсыс шығар бөлшектің бөлімі тең емес болу керек қой нөлге төрт деген ол екі мен екінің көбейтіндісі плюс төрт десе минус төрт аламыз ол үшін минус екі минус екі а иә минус екі мен минус екіні қабылдамайды олар анықтауысқа кірмейді екен минус екіні бөлшектің бөліміне қойсақ бөлімі нөл болып кетеді ғой ал бізге бермеу керек сондықтан x макс тең екі деген ғана жауап қалады макс тең екі